халқымыз арпа бидай ас екен, алтын күміс тас екен. Адамзат баласы жерден арыздығын айырған кезде қалыптасқан осы ұғым 21-ші ғасырда іргесін кеңейтті. Енді арпа бидай ас болып, адамның бойына қуатты артып қана қоймайды. Отын ретінде тұрғын үйлерді жылытатын, ірі-ірі өндіріс ошақтарының қазанын қайнататын тамызыққа айналады. Яғни кәдімгі алқаптарда шөмеле-шөмеле болып үйіліп жататын, төрт түлікте оншалықты сүйсіне жей қоймайтын мынау сияқты сабаннан отын өндірілмек. Отын болғанда да қоршаған ортаға залалы жоқ био отын. Бұл жаңалыққа басқаны қайдам? Ауылдағы диқан қауымның құлағы елең ете қалғаны рас. Қайталап айтайын, жылдағыдай қыруар астықты қырманға салып, қамбаға құйып алған соң, ерінбей жалықпай сабанын тасыңыз. Сабаннан энергия шығаратын зауыт салынып жатыр. Тасығаныңызды соған сатыңыз, осылайша ақшасын қалтаға басыңыз. Сізге де, бізге де пайдасы тисін. Өзге жұрт күн мен желден қуат алып қоқысқа тастаған қалдығына дейін отқа жағатын зат шығарып жатқанда есеміз кеткендей болып жүруші едік. Сөйтсек, отандық өнертапқыштар да қарекетсіз емес екен. 2017 жылы өтетін экспо көрмесі олардың шабытына шоқ тастап, көңіліне демеу дәтіне қуат бергендей. Балама энергияға байланысты теңдессіз жобам бар деген ғалымдар шоғыры көбейді. Бұл бағытта ғылыми орталықтар да жүйелі жұмыс жүргізіп жатыр. Соның бірі Еуразия ұлттық университетінің ғалымдары ойлап тапқан жоспар жобаларымен тілшіміз Нұрсұлу Қасым танысып келді. Қазақстанда жылына орта есеппен 20 миллион тонна астық орылса, содан 50 миллион тонна қалдық қалады екен. Бүгінге дейін сол сабандар әрі кетсе малға азық ретінде қолданылды. Көбісі алқаптарда тау-тау болып үйілген күйі шіріп кететін. Бұдан былай диқандар арпа бидайын жинап алған соң, сояу-сояу сабандарын зауытқа өткізсе болады. Кәсіпорын оның бір келісін 12 доллардан қабылдайды. Енді есептей беріңіз. Егер ерінбей жалықпай бір жылда 40 мың тонна сабан өткізсеңіз, 500 мың ақш долларын қалтаға басасыз. Бұдан диқанның да, кәсіпорынның да ұтпаса, ұтылмаса анық. Жақында Шортандыға барып, диқандармен сөйлестік. Агрономдар осы уақытқа дейін егістіктегі сабандарды кесіп тастап келіпті. Негізі оны кеспеген жақсы дейді агрономдар. Өйткені қалдықтарына тышқандар үйір болады да, егістікті шертеді. Диқандар енді ондай әбігерге түспей, барлық сабанды бізге өткізіп, ақша табуларына болады. Кәсіпорынның алғашқы өнімдеріне тапсырыста түсіп жатыр. Қазақстан темір жолы зауыттың 33 мың тонна биоотынын сатып алмақ ниетте. Жылына 50 мың тонна көмір жағатын компания енді зиянсыз энергия көзін тұтынбақ. Бұның олар үшін пайдасы зор. Біріншіден, қоршаған ортаға залалы жоқ. Екіншіден, қалтаға салмақ салмайды. Бұрындары көмірдің күлін көметін жер іздеп әлекке түсетін, ал сабаннан шығатын биоотынның қалдығы ауыл шаруашылығы үшін таптырмайтын тыңайтқыш. Диқандар өздері келіп алып кетеді. Шортанды ауданында салынатын зауыттың құрылысына Цесна компаниясы қаржылай демеушілік жасайды. Мұндай жобалар инвесторлар үшін өте тиімді. Өйткені салған инвестициялары 5-6 жылдың ішінде ақталады. Бізде жерасты энергиясын пайдалану тәжірибесі қазірдің өзінде бар. Өйткені жердің кіндігіне неғұрлым жақындаған сайын соғұрлым ыстығырақ бола түспек. Сіздерге тереңдігі 1 шақырым болатын шахтаға түсудің реті келді ме? Мен түстім. Онда температура әркезде де 45 градус. Міне осы жер үсті мен оның қойнауларының температурасының айырмашылығын энергия ала отырып пайдалануға болады. Алтай Шұрымбайұлы Қазақстандағы жерасты энергиясының қыр-сырын меңгерген жан. Еуразия ұлттық университетінің ғалымы отынның орнына табиғаттың балама көздерін пайдалануды ұсынып жүр. Экспоға кәріз суларының энергиясынан да жылу алуға болатын жайлы жоба дайындапты. Айтуынша, әр сағат сайын 35 мың текше метр ыстық су далаға кетеді. Ал оны жылыту жүйесіне пайдалансақ, энергия үнемделеді. Онда негізі скважина тесіледі. Скважина ішінен насос, су тартатын насос алынады. Сосын емес, насос суды көтереді жердің астынан. Мына тепловинник ішінен өтеді, 2-3 градус жылыны береді на фреонға. Фреонның басқа трубасы, трубаның ішінде үлкен труба, ішінде мына жердің астына су өтеді. А кішкі трубалар ішінде мына фреон. Сол мына 2-3 градус алып жердің астына судан фреонды қайнатады. Мынау негізі пайдаланған ешқандай көмір, мұнай ештеңе керек жоқ. Энергия өндіру технологиясына қазір республика бойынша 7 мектеп пен 2 балабақша және Астана су арнасының нысандары қосылыпты. Қазандықтарын дизель отынынан баламалы су мазутты эмульсияға ауыстырудың еш машақаты жоқ. Керісінше, шағын қондырғыны елде жаппай орнату арқылы жылына қуат көзіне кететін 18-20 миллиард теңгені үнемдеуге болады дейді.
Алтай Әлімғазин. Және бұл 500 мың тонна көмір қышқыл газының ауаға таралуына тосқауыл. Бұл Еуразиялық университеттің трек мембранасы негізіндегі металдық нано құрылымдарды алумен айналысатын инженерлік зертханасы. Ұлттық ядролық орталықтың бірігіп ашқан зертханада DC-60 ауыр иондарының үдеткіші тынбай жұмыс істеп тұр. 2007 жылы құрылған бұл кешен Менделеев кестесін үдетуге қауқарлы. Қазір біз инертті газдарды үдетіп жатырмыз. Яғни полимерлік үлдірлерді ион криптондармен сәулелендіріп, 22 нанометрден 20 микронға дейін тесіктер жасауға мүмкіндігіміз бар. Сәулелендірілген үлдірлерді шетелге сатып жатырмыз. Бұйыртса, шілдейінде сондай үлдірлерден медицинаға қажетті мембраналар мен сүзгілер шығаруды жоспарлап отырмыз. Микробиология саласына аса қажет мембрана мен суды тазартуға арналған сүзгінің бір-екі қорабы дайын. Қазақстанда жасалған өнімнің сапасы қандай? Университет ғалымдары ойлап тапқан фильтрдің суды қаншалықты тазартатынын тексеріп көрейік. Ол үшін шағын зерттеу жүргіземіз. Алдымен құбырдан су аламыз. Енді осы суға топырақ саламыз. Топырақ салып араластырамыз енді. Топырақ түбіне тұндау деген кезде фильтрді ішіне саламыз, сөйтіп ана жоғары жаққа қарай қоямыз да енді стақанға суды ағызамыз. 5 минутта бір стақан су тазартылды, қазір дәмін ішіп көрейік. Тап таза су, ешқандай дәмінде жоқ. Ғалымдар мұндай сүзгімен бір сағатта 5 литр суды тазартуға болады деп отыр. Бағасы да халықтың қалтасы көтеретіндей. 2000 теңгеге сатып алып, 2 жыл пайдалануға болады. Тек бетіндегі үлдірін жыртып алмасаңыз болғаны. Қазақ студенттері мен ғалымдарының осындай жетістіктері Экспо 2017-де шартараптан келетін 5 миллион халықтың назарына ұсынылады. Нұрсұлу Қасым, Еркебұлан Құрманғалиев, Апта Кезет.